сәлем достар бүгін онлайн ағылшын тілі курсының алғашқы сабағы кез келген тілді меңгеру үшін сол тілдің әріптерін білуіміз қажет сол үшін бүгін сіздерге ағылшын алфавитін және әріптер қандай дыбыс бере алатын туралы үйрететін боламын жалпы ағылшын тілінде небәрі 26 әріп қазақ алфавитіне қарағанда екі аз десек те болады дегенмен осы 26 әріп 44 ті дыбыс береді екен оны алдағы уақытта білетін боламыз ағылшын алфавитінде алты әріп дауысты дыбыс береді Жақшы да көрсеткенімдей олар A, E, i o U, y y әрпі екі түрлі дыбыс береді екен яғни дауысы дауысты және дауыссыз бола алады егер де а әрпі сөздің басында келсе онда ол дауыссыз болады басқа жағдайдың бәрінде ол дауысты болады ал енді басынан бастап алфавитті үйренейік жеке жеке менің ізімнен қайталап отырыңыздар A A B B C C D D E E ф ф G g h h i i j j k k l l m m n n o o p p q q r r s s t t u u v v w W, X, X, Y, Y, Z, Z. Além do básico, nós também temos A, B, C, D, E, F, G, H, I. J, k l m n o p q r s t u v w x y Z. zet немесе зи деуге де болады қарап отрсаңыздар тік жақша тұр иә тік жақшаның ішіндегі тік жақша олар транскрипция деп айтылады яғни транскрипция дегеніміз ә, символдардың жиынтығы дыбыс беретін символдардың жиынтығы болып табылады және қос нүктені көріп тұрсыздар иә қос нүкте деген, сол алдыңғы тұрған дыбысты дауысты дыбысты созып оқу керек дегенді білдіреді тік жақша осылай да бейнелеуге де болады және айта кететін жайт осы әріптер дәл со алфавиттегідей болып барлық жағдайда оқылмайды ол буын түрлеріне және басқа да әріптермен қосарлана ә, қосарлана келген кезде мүлде басқа дыбыс да беруі мүмкін соның бірнешеуімен бүгін танысатын боламыз мысалы ашық және жабық буында қалай оқылады дауысты дыбыстар қалай оқылады ашық және жабық буындарда кездесетін екпінді буын мысалдарына толығырақ тоқталайық ашық буын дауысты дыбыспен аяқталады яғни дауыссыз дыбыспен жабылмаған мектеп кезімізден білеміз иә буын буынға қалай бөлу керек екен. сөзде қанша дауысты дыбыс болатын болса сонша, сонша буынға бөлеміз мысалы бір ғана буын бұң болатын болсаб буында бір ғана дауысты әріп болатын болса ол бір буын болады егерде сөзде екі дауысты әріп болатын болса ол екі буын болатын болады мысалы ши бұл жерде бір ғана и әрпі дауысты дыбыс сондықтан бұл жерде бір буынды сөз ши және бұл жердегі ең соңғы и әрпі сол алфавиттегідей и болып оқылып тұр student екі буынға бөлдік яғни бізде бұл жерде екі дауысты дыбыс бар и ю және и стю екі буынға бөлдік бірінші буын бұл, бұл жерде ашық буын бұл болып табылады және ол дауысты дыбыспен аяқталып тұр сол үшін ол ашық буын бұл болып табылады және ю әрпі дәл сол алфавиттегідей болып оқылады дент екінші бөлігі бұл жерде жабық буын бұ, болып табылады себебі дауыссыз дыбыспен жабылған potato үш буында ашық буын final біз бұны де final деп оқымаймыз final деп оқимыз себебі екі буын және алғашқы буын ашық болғандықтан ә, ай әрпі алфавиттегідей оқылады жабық буын дауыссыз дыбыспен аяқталады мысалы док t shell kill яғни қалай жазылып тұр солай оқуға болады kild ал бұл final деген сөзді қарайтын болсақ алғашқысы олай оқылмайды сонымен ашық және жабық буында салыстырмалы түрде қарайық ашық буында мен жаңа айтқандай ә, дауысты дыбыстар алфавиттегідей оқылады мысалы э әрпін алайық э әрпі бірінші бағаннан қарайық ашық буындағы lay t екі буын алғашқы буын ашық буын екінші буын жабық буын алғашқы буынды алайық ашық буын lay хи лайлак фото яғни э, және и у, а, ай және о әрпі сол алфавиттегідей болып оқылып тұр және жабық буындағы мысалды көрек. екінші бағана, бағанағыда әрпі. И, ә әрпі cat и әрпі бұл жерде и деген дыбыс бермейді э деген дыбыс береді бенд және ай әрпі ай деген дыбыс бермейді и деген дыбыс береді Лифт. Ө әрпі бұл жерде ө деген дыбыс бермейді о деген дыбыс береді Got. көрдік қой Later. He. Lilac. Photo. және жабық болында cat Bent. lift got яғни қалай жазылып тұр солай оқуға болады екен және келесі әріптерді қарастырайық O, U, y әріптері жаңа айта кеткендей photo, U әрпі qte y әрпі type жабық буында у әрпі o, o боып оқылады дедік got әрпі а болып оқылады на y әрпі и e болып оқылады mys reading rules оқылу ережелері мен жаңа айта кеткендей екі әріп қосарлана екі немесе үш әріп қосарланатын болса ол мүлде басқа дабыс беруі мүмкін мысалы a ә және i әрпі немесе a ә және y әрпі олар a деген дыбыс беруі мүмкін мысалы rain may екінші қатардағы қос әрпті көрейік қосарланған екі o екі O әрпі бізде у әрпін береді транскрипцияға қараймыз транскрипцияда у әрпінен кейін қос нүкте яғни созып оқимыз took roof r келесі қосарланған екі еселенген и әрпі және и және эй әрпі транскрипцияға қарайтын и созылып оқу керек bиv bv tre tree с с және дауыссыз дыбыстарды көрейік С мен H қосылған кезде ч әрпін береді Cheese Cheese watch watch s және h әрпі қосарлған кезде ш дыбысын береді shiep shiep Shift shift Shine шайн P және h әрпі қосылған кезде F әрпін береді екен ф деген дыбыс береді екен fo w және h бірген кезде о деген дыбыс береді екен whatc т мен h қосылған кезде екі түрлі дыбыс береді біріншісі т th, екінші зe оны қалай ажыратамыз мектепте с және з деп үйреткен иә иә ол ә, соған келеді бірақ кішкене біз тілді өзгертуіміз керек мысалы қазақ тіліндегі сағат деген сөзді алайық сол сағат деген сөзді сөздегі сәрпін, ә, тіліміздің ұшын кішкене тістеріміздің ортасын шығарып айтып көрейікші с әрпін с және сағат деген сөзді айтайық сағат сағат көрдік па дәл солай мына бірінші бағанадағы сөздерді оқийық Сот. month және екінші бағанадағы з әрпі з әрпін зебра ә, деген сөзді алайық сол so, зебра сөзіндегі з әрпін дәл солай тіліміздің ұшын кішкене тісіміздің арасына шығарып айтып көрейік з зибра зибра енді екінші бағанадағы сөздерді оқып көрейік Зәт. Бейз. he көрдік пе өте оңай түк те қиын емес тек қана тілімізді тістің ортасына шығарып с th", және з яғни с ә, және з әрпін тілімізді екі тістің ортасына кішкене ұшын шығара отырып айту керек сонда ағылшын тілінің ә, произношение дейді произношениесіне кішкене келеді екен келесі ә, біздің көретініміз үйренетініміз си әрпі қай кезде қалай оқылады Си әрпі e, i ай, және y дауысты дыбыстарының алдында келсе си болып қалаған қалған басқа жағдайдың бәрінде к оқылады мысалы синема. көріп тұрмыз ба с әрпінен кейін y әрпі келіп тұр ережедегідей ереже y әрпі келіп тұр сонда бұл жерде ол әрпі си болып оқылады си sинnema синема екінші жағдайды қарастырайық q qa с әрпіненген кейін ю әріпі тұр ол ережеде жоқ яғни к болып оқылады бұл жерде q qa мысалы кока кола деген сөзде неге ол жерде с болып оқылмайды біз алфавитте A, B, C деп айтамыз бірақ кока кола болған кезде неге к оқылады деп көп жағдайда ойланамыз иә ол жерде бір құпия осы үш әріп тұрған жоқ ол жерде и i y әріпі жоқ о төгеліп келіп тұр сондықтан ол жерде к оқылады коко коко кола класс сол сияқты дж әрпі дж әрпі де дәл осылай и i y дауысты дыбыстардың алдында келсе джи ал қалған басқа жағдайларда г боп оқылады мысалы джинж джинж көріп тұрсыз ба джи әрпінен кейін y әрпі келіп тұр яғни бұл жерде джи әрпі джи боп оқылады екен джинже джинже гоут сөзі гоут гоут джи әрпінен кейін оу оу әрпі келіп тұр яғни ол ережеде жоқ о әрпі ережеде жоқ сондықтан ж ә, әрпі г болып оқылады екен бұл жағдайда с әрпін қарастырайық с с әрпі сөз басында ә, және f, f k п т ұяң дауыссыз дыбыстарынан келсе онда с ал үнді дауыссыздардан кейін қалған басқа жағдайларда з боып оқылады мысалы Саймон, Букс, finds wise транскрипцияға қараймыз саймон book finds wise яғни ф к п т дыбыстарынан кейін келетін болса с боп оқылады үнді дауыссыздардан кейін және қалған бақсыз, басқа жағдайларда з болып оқылады екен р әрпін қарастырайық р әрпі көп жағдайда айтарлықтай дауыс бермейді өте әлсіз дауысты дыбыстан кейін келсе оның дыбысын созады мысалы ка ка тік жақшаның ішінде оқылу тұр транскрипция тұр және а әрпінен кейін бізде қос нүкте тұр қос тұрғаннан кейін созып оқимыз ка ка көлік алайда р әрпі сөздің басында келетін болса өз дыбысын нақты береді мысалы рик рик, рик деген есім иә рет, red қызыл сонымен бүгінгі алғашқы сабағымыз аяқталды сабақты мұқият тыңдағандарыңызға рахмет thank you for your attention